Бүгінде Астананың қоғамдық көліктері жол серіксіз жұмыс істейді. Яғни жолаушылар алдыңғы есіктен кіріп, артқы есіктен шығады. 101-ші автобусқа кірген кезде көлік тізгінінде отырған әдемі қараторы қазақ әйелін байқап, арнайы бейне сюжет түсіруге келісім алған едік. Алматыда троллейбуста жұмыс істедім басында. Троллейбусқа келуімнің себебі өзімнің жолдасым болды. Жолдасым жүргізуші болып жұмыс істейтін. Басында жұмыс керек болды. Істей келе қызығушылық пайда болды. Троллейбус, автобус бәрін алғанда бір 15 жылдың шамасы болып қалды жұмыс істеп жатқанда. Камиланың жұмыс уақыты таңғы 5-тен кешкі 10-ға дейін. Қарбала жұмыс кестесінің арасында жарының көңілін тауып, үй ішінің жұмысына да үлгереді. Екі бала өсіріп, тіпті немере де сүйіп отырған ардақты әже. Остановка Селета. Автобус сынған кезде оны жөндеуге де кірісіп кетеді екен. Мысалға дөңгелектер жарылып, дем шығарып қалса, онда біз звондаймыз. Паркке звондап, механиктар келіп, өздері ауыстырып береді. А бұлай ұсақ түйек есік істемей қалады, роликті ауыстыру керек болады. Ондай кезде қолымнан келіп атса, өзім істей саламын. Автобус жүргізушісіне тамақтанып алу үшін күніне 2 рет 20 минуттан үзіліс беріледі. Бірақ үлкен қала көшесінде көлік көп. Кейде жолдағы кептелістің кесірінен ас ішуге үлгермей қалатында кездері болады. Бүгінде солай болды. Камиланың 10 минут уақыты кептеліске кетті. Біз де сұхбат аламыз деп жүріп, 10 минутын алғанымызды байқамаппыз. Осылайша тамақ ішуге үлгерместен еңбекқор жан тағы да жолға шықты.